Сәлем, достар! Каналыма қолдау көрсеткендеріңізге көп рахмет. Бүгін мен сіздерге әлемдегі ең танымал, сапалы және сенімді витаминдер мен биологиялық белсенді қоспалар өндірушілердің топ бестік орында тұрған ең жақсысын айта кетейін. Бірінші орында 1969 жылы негізін қаланған Nature's Way. АҚШ-тағы биологиялық белсенді тағамдық қоспаларды, жүкті әйелдерге, бала емізетін аналарға және балаларға арналған витаминдерді шығаратын ірі өндірушілердің бірі болып табылады. Компанияның нысандары Юта штатының таулы алқабында орналасқан және 20 мың шаршы метрден астам аумақты алып жатыр. Екінші, Garden of Life, сапалы органикалық витаминдер, минералдар мен қоспалар өндірушісі. Олардың өнімдері синтетикалық қоспаларды, жасанды бояуларды немесе консерванттарды қолданбай, жемістер, көкөністер және шөптер сияқты табиғи ингредиенттерден жасалған. Garden of Life дәрумендер мен минералдарды, пробиотиктерді, ақуыз қоспаларын және тағы басқа да денсаулыққа арналған өнімдердің кең ауқымын ұсынады. Олардың барлық өнімдері тиісті ұйымдармен сертификатталған. Бұл олардың сапасы мен тазалығына кепілдік береді. Үшінші орында Solgar, табиғи ингредиенттерден жасалған жоғары сапалы биологиялық белсенді қоспалар өндіруші. Компания 1947 жылдан бері биологиялық белсенді қоспалар шығарады. Бүгінгі таңда Solgar желісінде заттардың 500-ден астам түрі бар. Бұл витаминдер, минералдар, кешендер, сығындылар, пробиотиктер, амин қышқылдары және басқа да пайдалы өнімдер. Төртінші, Jarrow Formula, сапалы дәрумендер, минералдар және биологиялық қоспалар өндіруге маманданған компания. Олар өз өнімдерін соңғы зерттеулерге сүйене отырып жасайды және тек жоғары сапалы ингредиенттерді пайдаланады. Jarrow Formulas дәрумендер мен минералдарды, пробиотиктерді, май қышқылдарын және тағы басқа денсаулықты сақтауға арналған тағамдардың кең ауқымын ұсынады. Компания сапа мен тазалықтың жоғары стандарттарын ұстанады және олардың өнімдері қауіпсіздік пен тиімділік стандарттарына сәйкестігі үшін қатаң сынақтардан өтеді. Бесінші орында тұрған Carlson Labs, табиғи витаминдер, минералдар мен кешендердің американдық өндірушісі. Бренд Е дәрумені, балық майы, омега 3 және нәрестелер мен жүкті әйелдерге арналған витаминдермен танымал. 1965 жылы Джон мен Сьюзан Карлсонмен құрылған. Бұл отбасы компанияны 50-ге жылға жуық басқарып келеді. Компанияның әр санаттағы кең ассортименті бар. Тағамдық қоспалар таблеткалар, капсулалар және желе түрінде қолжетімді. Витаминдер мен биологиялық белсенді қоспаларды шығаратын үздік 5 компания өнім сапасымен, биомеханикалық технологияларды қолдануымен, сондай-ақ өздерінің өнімді инновациялармен жетілдіру бағдарламаларымен басқа компаниялардан ерекшеленеді. Олар сондай-ақ өз өнімдерінің қолжетімділігін және еңбек теңдігін қамтамасыз етеді. Сонымен қатар, бұл компаниялардың витаминдер мен биологиялық белсенді қоспаларды әзірлеу мен өндіруде ұзақ тарихы бар. Сапалы биологиялық белсенді қоспаларды оңтайлы сіңуін қамтамасыз етеді. Сондай-ақ иммунитетті арттыруға, сүйек және бұлшықет денсаулығын сақтауға, терінің, шаштың және тырнақ сапасын жақсартуға және жалпы денсаулықты жақсартуға көмектеседі. Сонымен қатар, қоректік заттардың оңтайлы сіңуін қамтамасыз ететіні дәлелденбеген өнімдерге артық төлем жасамаңыз. Сондықтан сапалы ингредиенттерді пайдаланатын және жоғары өндіріс стандарттарын сақтайтын сенімді өндірушілердің өнімдерін таңдау маңызды. Адамның басты байлығы денсаулық демекші, өз денсаулығыңызға, оның ішінде дұрыс тамақтануға, белсенді өмір салтын сақтауға және сапалы витаминдер мен биологиялық белсенді қоспаларды таңдауға ерекше назар аудару керек. Егер бұл бейнеролик пайдалы болса, дәл қазір біздің арнаға лайк басып, тіркеліп алыңыз. Егер сізде сұрақтар немесе ұсыныстар болса, төмендегі комментарийге жазсаңыз болады.